Қорғаныс министрінің бұйрығымен полковник Ернар Мейірханов солтүстік Қазақстан облысы қорғаныс істері департаментінің бастығы лауазымына тағайындалды. Осы тағайындауға дейін ол Қазақстан республикасының қарулы күштерінің бас штабында ұйымдастыру жұмылдыру департаментінің аға офицер қызметін атқарды. Ведомство басшысын облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов таныстырды. Ернар Сәрсенбайұлы 42 жаста Талдықорған қаласының тумасы. Әскери қызметті Қапшағай қаласы әскери бөлімнің десанттық шабуылдау взводының командирі қызметінен бастады. Әр жылдары Астана қаласы Сарыарқа ауданы қорғаныс істері басқармасының бастығы, Ақмола облысы қорғаныс істері департаменті штабының бастығы болды.